Сәлем, достар! Сіздермен бірге Ерке. Достым, бөбек тышқан туралы естуің бар ма? Мен ендеше бөбек тышқан туралы айтып беремін. Бөбек тышқан — жер шарындағы ең кішкентай кеміргіш. Оның кішкентайлығына байланысты бөбек деп атаған. Бөбек тышқан Еуразия құрлығының далалы жерлерінде өмір сүреді. Бөбек тышқан шапшаң әрі епті. Ол шөптердің бұтасында еркін өрмелеп жүгіреді. Бөбек тышқан шөптерден әдемі ұя жасайды. Мұндай ұя жасау үшін 10 күн еңбек етеді. Тағы бір қызығы, ұяның шөбі сарғайып кетсе, ол дереу жасыл шөппен ауыстырып қояды. Осылай бөбек тышқан қауіпсіз жерде өмір сүреді екен. Егер менің видеом ұнаса, лайк басып, пікір қалдырып кетіңіздер.